COVID-19 бойынша облыста тәулік ішінде 187 дерек тіркелген. 21 мыңнан астам адам сауығып шықса, 448 адам қауіпті індеттен көз жұмды. Коронавирус инфекциясының таралу қарқыны бойынша облыс қызыл аймақта. Екпенің маңыздылығын сезінген бас қазақстандықтар емханаларға барып жатыр. Бүгінгі мәлімет бойынша облыста 142042 адам вакцинаның бірінші компонентін, ал 77272 адам екінші компонентін алған. Кейінгі тәулікте өңірде 4785 адам вакцина салдырған. Жоғары көрсеткіш Орал қаласы, Бөрлі, Бәйтерек және Теректі аудандарының үлесіне тиеді. Аймақта 66 вакциналау пункті бар. Екпе салу кабинеттерінің жұмыс кестесі таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін. Алдын ала жазылым арқылы демалыс күндерде жұмыс істейді. Толық ақпаратты 24-55-22 телефон нөміріне немесе 109 бірыңғай кол орталығынан алуға болады. Бұдан бөлек Орал қаласында көшпелі екпе салу бригадалары кәсіпорын мекемелерге арнайы барып, екпе салу жұмыстарын жүргізеді. Ал ауыл елді мекендерге жылжымалы екпе салу бригадалары барып, ниет білдірген тұрғындарға вакцина салып жатыр.